бұрын жалғыз ғана тек ВКонтакте әлеуметтік желісімен жұмыс жасайтын едік. А қазіргі таңда Instagram, TikTok деген әлеуметтік неше түрлі желілер шықты. Олардың да уағыздары көп айтылып жатыр. Енді 2019 жылы карантинде олардың әлеуметтік желімен мықты жұмыс жасап кетті. Өйткені халық балаға шыққан жоқ. Көп адамдар ұстаздардан барып сабақ ала алмады. 70% жастар деп айталамыз. Осы TikTok-тан кіріп кетіп отырған. Өйткені ол жерде бір уағызды айтқанда қысқартып-қысқартып қана салады. Мысалы, мықты ғалымдарының өздерінің сөздерін қысқартып салғанда ол жерге өзгертіп салынатындар да бар. Сол себепті енді әлеуметтік желіге қазіргі таңда көп мән берілу керек. Осы жылдың жарты жылдығында 633 материалды бұғаттадық. Мақсатымыз ішіндегі адам санын азайту. Біз қазір енді бұғаттау қойып тастадық, оның ішіндегі адамдар сол күйімен қалады. Тіркелушілер. Сол себепті біз ішіндегі тіркелген адамдарға кейін шығып отписка беруді ұсыныс жасаймыз да. Ислам кизет дегенде islam.kz деп келеді. Ал олардың деструктивті неағым ұстанушылардан не точканы екі рет салады, не кизет жазбайды. Тек қана ислам деген сайтта. Өйткені ол Қазақстанның бекітілген бір сайты бар. Точкасы мен кизет. islam.kz деп ашылады. Нақты сайттар. Сосын өзіміздің муфтияттың азан кизет деген сияқты, ислам кизет деген сияқты сайттарымызды оларға түсіндіру жұмыстарымен жүргізу өтеміз. Мысалы, жыл сөз айтып береді. Оның ішінде бізді насихаттағанда да Абайдың сөздерінде ол қосатта арғы бетінде оған кірген сайын жұқтыра береді да. Абайдың сөзін салады да, астына басқа өзінің сөзін жазады. Абайдың фотосын салады да, оны Абай кезінде мынандай мысалы кейбір аталарымызда көбі жарыққа шықпай қалған кітапшалары бар ғой, оны қазір халық бәрі біледі. Сол мынау кезінде шықпай қалған ескі информация деп әлеуметтік желілерде, телевизорларда да, кітап беттерінде, СССР-дің кезінде түспей қалған мына қазір жаңалықтарға шығып жатыр деп қызықтырып салып жібереді Абайдың сөзін мысалы. Соны оқиды да, оған тіркеледі, одан кейін жаңа өзінікін жалғастыра береді өзінің сөздерін. Мынаны бүйтуге болмайды, ананы бүйтуге болмайды деген. Жалпы негізі бүйтуге болмайды деген көбісі солардан келеді ғой.